деп көрелік. Ал аға мынау осы бүгінгі қазақ өнері жайлы ғой жалпы хабарымыз. Осы бүгінгі осы музыка өнерінің өсу қарқыны, жалпы өнерге деген көзқарасыңыз туралы пікір білдірсеңіз. Енді бұл сұраққа жауап беру әрине мен үшін қиын, өйткені мен белгілі музыка зерттеушісі емеспін, және композитор да емеспін. Тек әйтеуір музыкаға, мелодияға сөз жазып жүргенім болмаса, сондықтан бұл сұраққа жауап беру мен үшін қиын. Ал енді мен тыңдаушы ретінде, музыканың бір жанашыры ретінде өзімнің көзқарасымды айтатын болсам, енді қазіргі қарқыны қалай екендігі ол көбінде халыққа белгілі. Ол жөнінде белгілі композиторлар, өнер зерттеушілері менен басқа айтар жатар. Ал енді болашақ жөнінде бір ауыз айтқым келеді. Біздің музыкамыздың болашағы күрделі зор болады деп өзім сенемін. Өйткені тәуелсіздік ел болып, егеменді ел болып аталып, жоғымызды жаңғыртып, көнемізді жаңартып жатқан кезіміз осы кезде біздің музыка саласында да өнер саласында да бір жаңару, талпыну сияқты нышандар елестеп, соның белгілері қазірден бастап көріне бастады. Өзіңіздің тілегіңіз қалай енді? Енді өзімнің тілегім әрине көнде бұрын мынау еуропалық музыка, таңғаза музыкаға біздің талантты кейбір жас композиторларымыз соған ниеттеп сол жағына көп ауытқып кеткені белгіледі. Енді содан арылып, өздерінше қазіргі халықтық, қазақтық, ұлттық нақышқа толы музыкаға әуестенушілік пайда болып келе жатыр. Осы бірер жылдың көлемінде. Өйткені менің бұны байқап жүргенім, мынау жас талантты композиторлар бар. Солардың кейбірі осы соңғы жазып жүрген әндерін байқасам, мелодияларын байқасам, кәдімгі өзіміздің бұрынғы халықтық өнерге толы, сарынға толы, соған әуестенушілік көрініп тұрған сияқты көрінеді. Бір екеуін атап өтсеңіз? Атап өтсем, мысалы Марат Омаровтың осы кейінгі кезде жазып жүрген әндері маған ұнайды. Неге десең, ода халықтық сарын. Мысалы анау Қызсын деген бір мелодия жазды. Қарап тұрсаңыз, кәдімгі өзіміздің халықтық сарынға толы, әуенге толы сондай нышандар береді. Енді менің болашағым, менің айтарым, болашақтағы осы өтімете жас композиторлар, осы өзіміздің ұлттық нақышқа толы, халқымызға етене жақын әуенге сүйеніп, соған қарата ыңғайлы етіп жасса деп тілейсіз ғой? Жасса деп тілегім. Ал енді және бір айта кетерін жағдайым, мынау музыкамызды насихаттаудың басты бір құралы киноға музыка жазу деп өзім ойлаймын. Осы біздің Қызжібек фильмі, Қош бол медеу, Тақиялы періште сияқты берен сәрен санаулы фильмдер болмаса, көнде қазақи музыка жоқ, жоқтың қасы. Сондықтан мен кино мамандарына және композиторларға айтар тілегім, осы музыкалы фильмдерді біздің халықты ұлттық музыкамызды соған ендіріп, сол арқылы мына халықаралық жағдайға немесе әлемдік жағдайға жеткізсек деген